Иммундау жұмыстар жалғасуда. Арселор Миттал Теміртау металлургия комбинатында жұмыскерлер мен мердігерлік ұйымдарды вакцинациялау енді 4 пункте жүргізіледі. Автоколик бойынша басқару пункттері нөмірі 1-ші листопрокат цехы, теміржол көлігі және коксохимия өндірісі басқармасы. Комбинат жұмысшыларының отбасы мүшелері де тегін екпе алады. Толығырақ тілшілер қатысын. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының металлургиялық комбинатында кәсіпорын қызметкерлерімен коронавирусқа қарсы вакцина бойынша ауқымды ақпараттық жұмыс жүргізілуде. Комбинат аумағын үнемі жадынамалар таратылып, ескертпелер айтылады. Сонымен қатар барлық қауіпсіздік шараларын сақтауға және екпе алуға шақырады. У меня мать... Менің анам қартайды, күнделікті барып тұрамын. Дәлірек айтсам, күнде кешкісін. Сол себепті сырттан вирус әкелмес үшін вакцина алып отырмын. ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатында коронавирустық инфекцияға қарсы вакцинаны 4 пункте алуға болады. Олар автоколик бойынша басқарманың денсаулық сақтау орталығы, нөмір 1-ші листопрокат цехы, теміржол көлігі және коксохимиялық өндіріс басқармасы. Комбинат жұмысшыларының отбасы мүшелері де тегін егіледі. Мы показали первый пример, мы руководители. Біз басшы болғандықтан бірінші болып вакцина алдық. Осы арқылы біз қызметкерлерімізге бәрі жақсы болатын және өмірімізде ештеңе өзгермейтінін көрсеттік. Тек екінші компонентті алғаннан кейін баяғыдай өмір сүретін боламыз. Жақын жандарымызға вирус жұқтырмайтынымызға сенімді боламыз. Нөмір 1-ші емхананың медицина қызметкерлері күн сайын ArcelorMittal Теміртау компаниясының және мердігерлік ұйымдардың қызметкерлерін қабылдайды. Өзімен бірге жеке куәлігі болуы қажет. Барлық егу пункттері жұмыс күндері сағат 9-дан 3-ке дейін жұмыс жасайды. Ақсәуле Серхан, Николай Шевелев, 5-ші арна.